Biz былтыр Қытайға 14 күнге визасыз кіруді жөнді білмейді қалдық, ұйықтап қалдық. Біздің халық өзі ондай мемлекеттік ірі саяси ақпараттарға көп мән бермейді. Оның үстіне бізді саясаттан бөліп тастаған ғой, анау атты бөлімде бір билік бар. Олардың өзі коррупционерлік билік, автократтық билік. Оны мынау Назарбаевтың несіне байланысты жұрттың бәрі қазір көз жетті. Бұрын біз айтып шулап айқайлап жүрген кезде көбісі бізді бір не көретін, осылар бір бүлік шығарғысы келеді, осылар қайдан деген айтады дегендей. Ал Назарбаевты көрдіңіздер, 30 жыл Қазақстанның жерінің астындағы үстіндегі ең жақсы нелердің бәрін тонап алған, бәрін тонап алған, байлап алған. Олар жаңағы кім Шри-Ланканы айтты ғой Нұрекен, сондағы анау сегіз ағайынды дедіңіз ба? Сол отбасы сияқты отбасы бұлар. Қазір анау 50 немесін шығартты ғой анау Форбсқа. Ал 50 тығылып жатыр. Ол жерде жаңағы Болат Назарбаев жоқ, ол жерде жаңағы басқа да мықтылар жоқ. Құлбаев бар. Динара екеуі. Бірақ оны айтпайды, бәрі басқаларды айтып жүр. Міне қараңыз. Біздің қорқаттымыз мынандай үлкен демографиясы үлкен халықтарменен Европаның батыстың халқы сияқты еркін араласуға, мына қазіргі глобализация заманы, мынау еркін рыноктық қарым қатынас кезінде қорқатынымыз біздің билігіміз, біздің мемлекеттік жаңағы тетіктеріміз өте әлсіз, шетінен жаңағы коррупцияға белшесінен батқан нелер, әсіресе кеден, таможня. Біздің кеденнің жаңа немесін анау шетелдегі ірі Блумберг басқа немелер қанша рет несін ашты. Ана жақтан жаңағы миллиард болып келсе, а бізде тек жарты миллиард болып қана көрсетеді. Ана жақтан келе жатырған тавар басқа мақсаттағы тавар болса, оны басқа мақсаттағы тавар қылып реттей салады, рәсімдеп. Бұл біздің кеденде қанша рет немене шықты, бүлік шықты. Естеріңізде болса, мынау жаңағы Форбс-та айтып қалдық, Форбс-тағы кеммет, солардың бір баласы, туыстары көп қой. Осы мынау ненің біздің Жаркенттегі немен Қорғастағы нені басқарды бір аз уақытта. Сонда ол ұсталды. Анау мынау емес, 1 миллион доллардан астам ақшаменен ұсталды. Естеріңізде болса, осыдан бір 5-6 жыл бұрын. Соны Назарбаев кешіріп, жаңа қайтарды деп соттамастан жіберді. Неге? Өйткені жаңағы Форбстың басында тұрған кімдер, ол өзінің подставной нелері, өзіменен бөлісіп отырған нелер. Көрдіңіз ба? Бізде жаңағы енді орысшаға кетіп қала береміз, несчастный дейміз ғой, бір кішкентай нәрсені ұрлаған ұрылар қанша неге кетеді, жылдарға сотталып. А анандай миллионда ұрлап отырған, вагонда ұрлап отырғандар міне аман есен шығып кетіп жатыр. Өйткені бізде заң тек қана қара халыққа, кедей халыққа, кедей кепшікке, әлсіз қауқарсыз адамдарға ғана жүретті. Анау билік басындағы сол заңды қабылдаған ат төбеліндей байлар бар. Мынандай үлкен елден қаншама Форбстың байлар шықты, олигархтары. Бүкіл біздің Қазақстанның байлығының 80-90%-ын солар алмаған. Оны былтыр жаңағы танктар қырғынынан кейін Тоқаевтың өзі айтты. Біздің жаңағы бүкіл ел байлығының жартысынан көбісі 162 олигархтың қолында екен. Сондықтан сендер енді халықпен, мемлекетпен бөлісулерің керек деп. Бірақ жүзеге асырмады. Өйткені Назарбаев қайтадан орнында отыр. Ол тек жаңағы өзінің орнына Тоқаевты отырғызып қойды. Сол артынан жаңағына жіпті тартып, құшақ құсатып ойнатып отыр. Ешқандай да жаңа Қазақстан жоқ, білесіздер. Ескі Қазақстан. Енді міне осындай жағдайда мынау Қытай деген біз түгілі ақш мемлекеті осы Трамп келгелі қатты қорқыпты. Өйткені осыған дейін ана бұрынғы президенттердің уақытында бұлар енді бизнесмендердің елі ғой ақш деген, халықаралық корпорациялардың ірі, не бір жаңа тауарлар шығады,
Sonu bulay satuğa çıkar uçun jasap. Jumus kışı jetpeyt. Jumus kışı. Jumus kışı sol akıştın özünde öte kımbat durat. Sonundan Kıtay'a gelip zavotun saldı. Bana bizden ustap oturgan iPhone'umuz da, baskamız da, bärlığı Kıtay'dan şıkatın bilestir o. Sörüge salgan, her gaysa aparıp, sala vergen, sala vergen, sala vergen, ütken jumus kışı arzan. Sosun ne oğlum köp satsa, köbürük aşatabadı o. Bayı da akış. Bırak uaktça gana. Al strategi alacağından alganda özü Kıtay'a tevöldü oğup kaldı. Sonday alıp memleket, sonday bilimde, sonday memleketçil parlamentinin hükümeti var kalk. Sonday jınağı barlık yerinde eşkanday, bizden sağıstırganda korrupsiyası menin nesip joktun qası. Sonday mıhtı memleketin özü Kıtay'a jim boğup kalacağızdat. Содан кейін жаңағы Трамп шықты да айтты, енді мен Қытайдан барлық нәрсені алам деді. Енді оларға жаңағы мен бермеймін деді. Бірақ байланып қалған, ал Қытай ол немнелердің бәрін қанша түрлі сол Еуропада батыста шыққан нелердің түрлі-түрлі жаңалықтардың бәрін өзіне игеріп алды, енді өздерінің шығарып отыр. Ұялы телефон жағынан да, басқасынан да, автомобильден де бүкіл салады. Және аз даған жылдың ішінде сол жүздеген жыл демократиялық ел болып, еркін экономикалық неменен дүниежүзінде жаңағы ұлы экономикалық держава болып тұрған ақштан озбаса да соған жетіп қалды. Аз даған уақыттың ішінде. Сосын қорқа бастады. Еуропа қорқа бастады. Анау Африканы тура біз сияқты әлсіз үшінші мемлекеттер дейді ғой, солардың көбісін жаңағы осы экономикалық жағынан, сауда жағынан байлап алды Қытай. Ал енді соны Тоқаев келді де, кешегі жаңағы Қытайдың елшілігінде қызмет істеген Қытай маманы, Қытай тілінің, Қытай дипломатиясының. Мынау Ресейге жаңағы көрбатсыздар, тек қана 22-ші жылдан бастап, осы қаңтар қырғынынан кейін. Қаншама біздің стратегиялық нысандар дейді ғой, мынау ірі өнеркәсіптерлердің бәрін Ресейге беріп отыр. Ең соңғы кеше немне шықты жаңа? Уран өндірісін, негізгісін бәрін беріп жіберген. Анау Созақтағы және басқа жерде. Және біздегі шығатын мұнайы бар, газы бар, басқасы бар. Бізде ештеңені сол шыққан нені өзіміз екінші жаңағы немне жасамаймыз, переработка жасап, өзіміз сатпаймыз. Барлығы Ресейдің зауыттары арқылы не қылады, жасалады. Содан кейін барып қарай кетеді. Шығарып отырған біз кішкентай ғана ақша аламыз. А негізгі жаңағы қайта өнім жасаған кезде солардың зауыттары мен фабрикалары, солардың жұмысшылары, солардың елі алып отыр. Тура сондайды енді Қытайға жасап отыр. Бұрын мынау жаңа Шри-Ланкадағы 8 отбасылық адам сияқты Назарбаевтың отбасы 30 жыл қаншама немен бергенін білесіздер Қытайға, Ресейге, басқа елдерге. Енді Қытайға одан да көп не болады. Неге? Өйткені 2016 жылы ашық аукционға шығып тұрып жер сататын болдық. Өйткені жаңа қарызға батып кеткенбіз. Нұрекен жаңа факты менен келтіріп отыр барлығын. Так? Кейбір демелер бойынша деп отыр. Шетелдік және астыртын нелердің бойынша 85 миллиардқа дейін біз қарыз болып қалғанбыз. 85 миллиардқа дейін. Ал таза несінің өзі жаңа 40 миллиардтан асып кетіп отыр. Көріп отырсыздар. Ану бір кездерде мен осы мемлекеттік үкіметтік немнеде неғанда жоқ, ондай емес. Бар болғаны біз 49 миллиард қана қарызбыз деген немелерді кәдімгі үкіметтік биліктің газет журналдарынан оқығанмын мен өзім. Сол кезде 49 дейтін. Содан кейін жаңағы Назарбаев қызметінен кетер кезде өтірік кетті ғой, бірақ сол 18-19 жылдар. Мына біз нені шуладық қой, 51 зауыттың керек жоқ, ол Қазақстанның территориясына келетін 51 чайны тауын. Онымен бірге қаншама адам келеді. Мен жаңа айтып отыр, мына жол салған кішкентай ғана бір проект, соның өзінде 173 дедіңіз бе? 134-тің 174-тің тең жартысы заңсыз. Иә, заңсыз. Яғни біздің кеденге, біздің полицияға, біздің мынау елге ешқандай сенім жоқ. Бізде Назарбаев қандай коррупционер болса, медицинамызда, мынау білім саласы да,
экономика саласында, кедин, қауіпсіздік саласындағы нелер. Түгел сатқындар. Қара басын ойлап қалған адамдарды өсірдік біз. 30 жылда мына Назарбаевтың арқасында. Тек Назарбаевтың өзі сияқты. Елшілдік, мемлекетшілдік пиғыл жоқ біздің қазақта. Біздің қызметкерлер де жаңа. Сондықтан біз қорқамыз Қытайдан емес, өзіміздің биліктен, өзіміздің жаңа үкіметтік орындардан, аппараттардан, кеден сияқты жерден, полициядан, тағы басқадан. Олар барлық сатқындыққа барады. Анау біздің ЗАГС дегенлер шетінен сатқындар. Керек па жаңағы мына көріп жүрсіздер ғой? Болат Назарбаев қанша әйел алған, е? Соның бәрін де ЗАГС алған. Біріншісінен ажыраспай тұрып, екіншісімен ала берген. ЗАГС беріп отыр. Міне. Апасына. Иә. Міне, бізде сондай жүйе. Сондықтан біздің жаңағы мына Қытайдың несіне былтыр 14 күн болса, биыл 30 күн өсірем дей ма, ар жағында жаңағы 90 күндігі бар. Осылай-осылай ертең одан да кете береді. Тек қана визадан басқа, біз визадан басқа тағы да басқа артықшылықтар бере береді мына Қытайға. Біз осы бастан Қытайдан абай болуымыз керек. Бұрын негізгі неміз орыс болса, енді Қытай қосты оған. Сонда екі жағы парша-паршамыз шығарады ғой, екі жаға тартып. Біз өз жерімізге, өз елімізге, өз ұлтымызға ие боламай қаламыз. Қазір мына қазақ тіліне ие боламай қалдық. Орысқа жаңағы соңғы 30 жылдан бері Назарбаевтың саясат арқасында. Одан міне енді Тоқаев шықты. Орыс тілін дамытуымыз керек деп. Биыл орыс тілдам немесе жылы деп жариялады. Анау не бойынша? Иә. Сондықтан біз ең алдымен мынау билікті саяси билікті ауыстыруымыз керек. Егер біз олай етпесек, ешқашан да біз ие бола алмай қаламыз. Ертең мынандай визасыз саясат бір ғана мәселе ба? Миллиондаған осындай нәрсе шығады, ешқайсына ие бола алмай қаламыз біз. Бізге билікті ауыстырмай, билікті халықтың билігін орнатпай, парламенттік республика құрмай, біз ешқашан жаңағы біздің осы көйгөйіміз таусылмайтын болады. Рахмет. Енді біз Қытай мен Қазақстан арасында визасыз режим мәселесін қазір өзіміз талқылап айтып жатырмыз, бірақ бұл мәселе негізінен финалына жетіп қалған сияқты. Себебі енді жақында Сиянда болатын үлкен конференцияда біздің президент, Қазақстанның президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қатысады. Және сол жиында біздің сыртқы істер министрі Нұрлан Мырза барып, сол жолы қол қойылады деп отыр үкіметтің протоколы бойынша солай негізі. Соған қарағанда бұл мәселе басы ашық шешіліп қойылған, яғни визасыз режим 30 күндік бұл жүзеге асатын сияқты. Өздеріңіз білесіздер, осы кеше жақында ғана президент Тоқаев Қытай телеарнасына CCTV-ға сұхбат берді. Осы мәселелер жөнінде айтты. Негізінен Қытай мен қарым-қатынас мәселесінде өзінің осы Қытаймен жалпы интеграцияны дамытуды, қарым-қатынасты күшейтуді қолдайтын, өзінің негізгі осы терминді енгізген автордың бір екенін айтты өзінің оны. Сондықтан бұл мәселе негізінен біздің уысымыздан да ырқымыздан да шығып кеткен сияқты. Бұл енді менің өзім жеке пікірім.